Егер де мынау қазір бізде мына өнерге, мәдениетке, журналистикаға деген мына жастардың құлшынысы өте зор. Әсіресе мына жас балалар киноға деген құлшынысы өте зор. Бұл жердің кітапханасы осы мәдени мұрағатқа, мәдени дүниеге, жаңағыдай Асанәлінің кітаптары, Тұңғышбайдың кітаптары, одан кейін басқа жазушылардың кітаптары, құдайға шүкір, жетіп артылады. Егер де осы өздеріңізді қызықтыратын өнер жайлы, кино жайлы, театр жайлы, жекеленген олардың өмірі жайлы білгілеріңіз келсе, осы Қонаев атындағы мына балалардың кітапханасына келсеңіздер, бұл жерде алтын қор көп. Тек қана бұған уақыт тауып, өзіңіздің алтын уақытыңызды қиып, анау соткаға телмірген уақытты кітапқа телмірсеңіз, ұтпасаңыз, ұтылмайсыз. Сондықтан осы кітапханада жолығып, осы жерде үлкен іс шаралар өткізіп, осында мынау кітаптар оқып, әлем әдебиетіне сусындаса, ертең ол ұрпақ еш жаман болмайтынына мен кепіл. Өйткені жақсылыққа құштар адамның бойынан жаманшылық шықпайды. Ұрпағымызды сол кітаппен тәрбиелейік.